2024 жылы елімізде сұйытылған газ қымбаттауы мүмкін. Энергетика министрлігіндегілер газ бағасын алдағы 3 жылда әр 6 ай сайын өсіру жоспарланып отырғанын мәлімдеді. Жоғардағылар неге мұндай шешімге келді? Бір жыл бұрын жарияланған мораторий саладағы проблеманы шешті ме? Сарапшылар не дейді? Армысыздар, эфирде Эконом Тайм. Қазір елімізде сұйытылған газдың литрі 50-80 теңге аралығында. Вице-министрдің айтуынша, өнім өзіндік құнынан әлдеқайда төмен сатылуда. Былтыр зауыт басшылары бір тонна газ өндіруге 100 мың теңге кететінін айтқан. Биыл шығын одан да артыпты. Сәтқалиевтің командасы да газды қымбаттатуымыздың бас себебі кәсіпкерлерді шығынға батырмау деп отыр. Министрлік мамандары алдағы уақытта сұйытылған газ бағасын айы 92 бензин құнының 70%-на жеткізу жоспарланғанын айтты. Келесі жылдан бастап қымбаттайды деп отыр. Ол дұрыс емес деп ойлаймын. Халыққа қол жетімді болу керек қой. Енді жоғары жақтағылар қалай есептеп отыр, оны білмейміз. Газ қымбаттайды деп жатыр. Оған қарасаңыз қалай? Жалпы 2023-те арзандайды деген 65 теңгеге түсірді. Бірақ қазір тағы да көтеріп отыр ғой 81-ге дейін. Қазір газ тапшылығы жоқ па? Жеткілікті ма? Қазір газ тапшы отыр. Алматы қаласына да, осы сырт жаққа шықсақ та газ тапшы отыр. Вот очередьте тұрамыз 4-5 машина. Жоқ, жетпейді ғой газ. Көп заправкада жоқ. Іздеп жүреміз. Қай заправкада газ бар, соны іздеп жүреміз. 2024 жылы бағасы қымбаттайды деп жатыр. Оған көзқарасыңыз қалай? Көзқарасым олай болмайды. Қымбатшылық. Өзімізде шығады ол газдың бәрі. О не керек қымбаттады? Газдың бірнеше түрі бар. Википедия ақпаратына сүйенсек, сұйытылғаны құрамында пропан, бутан және кейбір қанықпаған көмірсутектер болатын мұнай газы. Елімізде дәл осы өнімге сұраныс жыл сайын артып келеді. Биыл шамамен 2 миллион тоннадай қажет екен. Оның 65% автокөліктерге, 25% кәсіпорындарда, 10% халық тұрмыста қолданады. Былтыр газ қымбаттауына байланысты халық наразылығынан кейін литрі 50-75 теңге аралығында бекітілгені белгілі. Сондай-ақ президент жарты жылға мораторий жариялап, осы уақыт ішінде саладағы проблеманы шешуді тапсырған. Биыл газ айналымын реттеу процестерін реинжинирингтеу мәселелері туралы заң қабылданды. Құжат газдың зауыттан тұтынушыға жеткенше жолының ашық болуына мүмкіндік береді делінген. Бағаны реттеу бәсекелестікті қорғау агенттігінен алынып, Энергетика министрлігінің құзырына берілді. Ал олар газ құнын көтерудің тағы бір себебін тапшылықпен байланыстырды. Вице-министрдің есебінше халыққа айына 145 мың тонна қажет болса, өндірісіміз 135 мың тонна. Осы тапшылықты жабу үшін Ресейдің Қазросгаз компаниясымен келіссөздер жүргізілген. Көпшілік көліктерін қазіргідей қарқынмен газға ауыстыра беретін болса, келешекте газ тапшылығына тап боламыз. Тіпті сұйытылған мұнай газын импорттауға мәжбүр болуымыз мүмкін. Ол кезде қазіргі баға болмайды. Ашық дерек көздеріндегі ақпаратқа сүйенсек, Қазақстанда 4 триллион текше метрге жуық газ қоры бар. Бұл көрсеткішпен әлемде 15-ші орында екенбіз. Солай бола тұра, газ тапшылығын көріп, өнімді өзге мемлекеттерден сатып алатынымыз қалай? Мамандардың айтуынша, бізде ілеспе мұнай газы өндіріледі. Оның басым бөлігі Қарашығана, Қашаған және теңізге тиесілі. Энергетика министрлігіндегі басқарма басшысы Қайрат Сатымовтың дерегінше, бүгінгі күні елімізде 9 зауыт сұйытылған газ өндіреді. Алайда мұнай мен шығатын ілеспе газдың бәрін толық пайдалана алмаймыз. Біраз бөлігі талапқа сай ұңғымаға қайта жіберілетін көрінеді. Шикізаттың тағы бір бөлігін кен орындарына қажетті қуат өндіруге жұмсайды. Ал ішкі нарықты қамту үшін экспортты шектеуге тура келіп отыр. 1 қарашада өткен халықаралық форумда Роман Скляр тапшылықты елдегі өнеркәсіптің қарқынды дамуымен байланыстырды. Мы активно работаем во всех этих направлениях, однако сейчас у нас Әлемдік газ нарығындағы өзгерістер бүкіл экономиканың дамуына әсер етуде. Қазақстан табиғи газ қоры бойынша 15 елдің қатарына кіргенмен бізде де тапшылық бар. Өндірістің жылдам дамуына байланысты қажеттілік артып келеді. Бұған дейін біз тек мұнайға басымдық бердік. Енді ілеспе газдың да өндірісін қолға алып жатырмыз. Ал сарапшылар бұл жағдайды былай тартсаң арба сынады, былай тартсаң өгіз өлетінің кері дейді. Дәл қазіргі жағдайда өндірушілер шығынға батып жатыр. Ал автогазды нарықтық бағада сатып алуға елдің қалтасы көтермейді. Мәселе халықтың әлеуметтік жағдайының төмендеп кетуінде дейді кей мамандар.
Бийлик бизде жанармай арзан дейт, бирок 1 литр бензин багасын халыктын табысы менен салыштырса кымбат болуп чыгат. Жанармай менен бирге башка товарлар да кымбаттайт, багага әсер этет. Өкмөт бул маселени жүйөлү шешкиси келмейт. Бензинди сыртка тасууга тыйым салуу, баганы көтөрүү уақытша шешимдер гана. Сергей Смирнов. Газ саласы туралы мұнайгаз сарапшысы Абзал Нарымбетов пен Skype желісі арқылы байланысқа шықпақпыз. Абзал мырза, кеш жарық. Кеш жарық. Дәл қазір еліміздегі газ саласының жағдайы қандай? Осыдан бастасақ. Газ отыны жалпы Қазақстан бойынша қазір тапшы болып тұр. Оны еш жасырмайды. Себебі біздің өзіміздің шығаратын газымыз ол толықтай тұтынушыларға барлығы бармайды. Қазақстанда мысалы 50 миллиард текше метр газ шықса жылына, соның 20 миллиард текше метр ғана, үште бір бөлігі ғой, жобамен үште бір бөлігі ғана өңделеді де тұтынушыларға барады. Ал оның үштен бір бөлігі сол шыққан газ кен қорынан қайтадан кері айдалады. Қалған үште бір бөлігі ол жәндегі попутны дейді, ол электроэнергия айналады. Немесе экспортқа жөнелтіледі, немесе басқа-басқа. Сондықтан біз қаншада газымыз көп шығардық деп айтсақ та, оның тек үштен бір бөлігі өңделіп өз тұтынушыларымызға барып отыр. Осы жерден де тапшылық шығып тұр. Енді жаңағы екінші категория дедім ғой, екінші категория газ кері айдалуы. Ол қазіргі таңда 35%-ға жуық газымыз жер қабаттарына кері айдалады. Ол 30-шы жылдары 40%-ға көтеріледі, 2020-де 50%-ға. Себебі біздің қазіргі жобалар, әсіресе бұл үлкен кен орындары бар, теңіз, қарашығанақ, қашаған, 80% осы үш үлкен кен орнынан келсе де, ол кен орындағы газдардың LHP газы жөндегі кері айдалу жер қабаттарынан көбейген сайын ол жақтан көп газды күте беруде қиын. Сондықтан одан басқа кен орындар ол 20%-ын ғана құрайды қорымыздың газдың. Ал ол кен орындарында газдың тарифтерінің бір себебі, тарифтердің төмен болуына себепті ол кен орындарының иегерлері, ол акционерлері газды шығарып оны өңдеу тиімсіз болып отыр қазіргі таңда. Себебі мұнай тиімдірек, ал газды тиімді қылу үшін оған инвестиция құю керек болады, ол инвестиция нақтау керек болады. Ол инвестиция егер ақталмаған жағдайда ешкімнің ол құлқына немесе қызығушылығына немесе жәндегі ынтасына келе бермейді. Ашық дерек көздеріндегі ақпаратқа сүйенсек, Қазақстанда газ қоры бойынша Қазақстан әлемдегі 15 мемлекеттің қатарына кіреді екен. Сонда бізде газ тапшы, тапшылық жаңа сіз айтқандай өндірісте ғана ма кінәрат? Жоқ, тек өндірісте емес. Мысалы, ол әр себептері көп. Бірінші себебі өндіріс болса, жаңағы мысалы газ кен қоры бар, бірақ зауыт болмаса, кейбір жерде газ зауыттар бар, бірақ газ жеткіліксіз. Яғни ол жерде газ зауыты салынған, мысалы Жайық мұнай газдың үлкен зауыты бар Орал қаласында, Орал қаласының қасында, Батыс Қазақстанда. Оның көлемі 4,2 миллиард текше метр, бірақ осы күнге дейін тек қана 15% ғана ол зауыт өңдеп отыр, өзінің күшін 15%-ын ғана қолданып отыр. Қалған 85%-ын қолданайын десе, өзінде газ жетпей отыр. Ал оның қасындағы мысалы 100 шақырым жерде қарашығанақ кен орны бар, бірақ ол қарашығанақ газ кен орны өз газын Орынбор, Ресей жаңағы Ресейдегі Орынбор қаласы, Орынбордағы газ зауытына тарихи енді жөнелтіп отыр, әлі күнге дейін жөнелтіп отыр, жөнелте береді. Ол жақтан келетін жөнделген газдың жартысы қайтадан Қазақстан келсе де жартысы ары қарай өз меншіктерінде. Сондықтан бұл жерде келісім жоқ. Ондай мысалы жаңа Жайық мұнай газдың зауыты бола тұра қарашығанақтың акционерлері дейді ғой жөндегі, олар құлқы немесе жөнде қызығушылығы болмай тұр. Себебі ол газдың құны
жайық мұнайға өте төмен, жайық мұнай өзі өте төмен бағамен ұсынып отыр, олар оған келіспей отыр. Сондай секілді көптеген жағдайлар бар. Бір жерде газ қоры жоқ болса, бір жерде зауыт жоқ, ауыл Қазақстан үлкен болғандықтан әр жердің өзінің себептері бар. Ал бір жерде құбыр жоқ, газ құбыры жоқ. Мысалы, біз Астанаға газ құбырын тартылған, бірақ Астана газ құбырын толықтай жұмыс істеу үшін оған да шикізат жетпей тұр. Шикізат дегенде газ өңделген газ жетпей тұр. Жылдан жылға мынау сұйытылған газға сұраныс артып келе жатыр. Иә, оны жаңағы министрлік мамандары айтып жатыр. Бірақ неге өндірушілер мұнай сияқты қызықпай отыр осы газды өндірісін жолға қойғанға? Енді мұнай секілді қызығушылық танытпауының бір жол себебі де сол бағаға тіреледі. Сұйытылған газ ол бір газдың түрі негізі. Қазір айтайын, мысалы газдың түр-түрі бар. Менің айтып кеткен газым ол мысалы метан газы. Метан газы деген табиғи газ. Ол біздің үйге келіп, және тұтынушыға арналған, немесе өндіріске арналған газ. Оның құнарлығы төмен, бірақ ауа және газ ретінде оны жөнелту құбыр арқылы оңай. Сіздің айтып отқаныңыз сұйытылған газ ол пропан, бутан. Ол неге құнары жоғары, энергетикалық құнары жоғары газ. Ол газды жылда Қазақстанда 1,6 миллион тонна, оны қарап отсаңыз бұл текше метрін емес, оны тоннамен есептейді, себебі ол сұйытылған, аты айтып отыр, сұйытылған. Яғни ол бір су ретінде, да? Оны тоннамен есептейді. Қазақстан жылына 1,6 миллион тонна шығарады. Ол қазіргі зауыттардың күші. Ол 1,6 миллион тоннаның жартысы 3 мұнай газ, мұнай өнім және өндіретін біздің зауыттардан шығады, НПЗ дейді және мұнай өнімі шығаратын. Қалған 30% сол Қытай CNPC Ақтөбе сол жақтан шығады. Қалғандарда майда-майда басқа да зауыттардан шығады. Бір қызығы 1,6 миллион тонна ол қаншама жыл сол 1,6 миллион тонна шығарып келе жатыр, себебі одан артық қосымша күш, сұйытылған газ шығаратындай күш жоқ. Екіншіден жуыр арада жақында қосылатын сұйытылған газ шығаратын зауыт та жоқ. Қазіргі күннің өзінде де оны көбейтеміз, зауыт салам дегеннің өзінде ол кемінде 3-4 жыл алады. Қазір мысалы 2023-те келіскеннің өзінде ең алғашқы сұйытылған газ қосымша оны тек 2026-да бәлкім аламыз. Енді бұған қоса басқа Тенге Шевройлдың өзінің сұйытылған шығаратын газы бар. Қазіргі дефициттің белгілі бір мөлшерінде сол Тенге Шевройлдан қамтамасыз етіп отыр. Бірақ Тенге Шевройлдың өзінің нарығы ол экспорт. Тенге Шеврол шығарған газы болсын, мұнайы болсын, өзінің келісім бойынша, контракты бойынша ол шетел нарығымен, бағасымен ғана жөнелтуге құқығы бар. Енді кейбір кезде дефицит болған кезде белгілі бір мөлшерін Қазақстанға жөнелтсе де оның ақшасы біздің ішкі нарық бағасынан қымбат болады. Оның ортасындағы бағаны, айырмашылықты кім төрейді? Оның біздің тұтынушыларға тема, әлде мемлекетке тема, субсидия. Сол ең үлкен сұрақтардың бірі. Қазақстанда автогаз көлігі соңғы 2 жылда 2 есе өскен. 2021 жылы 300 мыңға жуық көлік болса, 2023 жылы осы жылы 600 мыңнан асып кетті автогаз көліктері. 2 жылда 2 есе өсті, тағы да 2 жылда 2 есе өсетін болса, онда сұйытылған газ Қазақстанда өндірген жетпейді. Ол айдан анық мәселе. Енді бұны қалай қарсы аласыздар? Я оны жаңағы Тенге Шевролдан сатып алу керек болады, ішкі нарық бағасын қымбатырақ, немесе сырттан импорт жасау керек болады. Ал оны импорт жасаған кезде, немесе Тенге Шевролдан сатып алған кезде, оның бағасын автокөлік иегерлері төлеуге әзір дайын ба, көтере ала ма? Мәселе сода. Ал автогаз көліктерінің, автокөлік және газбен жүретін автогаз көліктерінің санының көбеюінің бір себебі де бензин бағасынан әлдеқайда арзан болуы сұйытылған газдың. Сондықтан ал неге сіз айтасыз, жаңа мұнай иегерлері неге мұнай шығаруға құлшынып отыр? Себебі өзіңіз көріп отырсыз, бензин бағасы қымбат, мұнайдың бағасы газдан әлдеқайда қымбат пара-пар санағанда. Яғни оның өз өзін ақтайтын мерзімі бар. Мұнай қорын иегерлері үшін
олар ынталы мұнай шығаруға. Ал газ немесе сұйытылған газ шығаруға қазіргі таңдағы бағамен ол қайтарымы болмаған үшін ешкім ешқандай егер оған құлшыныс танытып отқан жоқ. Демек, сұйытылған газ бағасын көтеру орынды дейсіз ғой, иә? Я бағаны көтеру орынды, я сұйытылған газ қолданатын автокөлік саны азайу керек немесе сол қазіргі тұрғыдан тоқтап тұру керек. Жалпы үкіметтің дәл қазір газ саласын дамытуға мынау жасап жатқан жұмыстары көңіліңізден шыға ма? Енді жалпы үкімет болсын, жаңағы ұлттық компания болсын, бұл салада қызмет атқарып жатқан қаншама адамдардың еңбектері бар, оның бағасын беру керек. Ол әрине қаншама не бар, істеп жатқан жұмыс бар, ол рас. Бірақ біз проблема, қазіргі проблема ол жоғарыда шыққан проблема емес. Ол проблема қаншама жылдан жаңағы жиналып қалған проблемалардың несі де жаңағы топтамасы. Сондықтан бұл жерде кішігірім проблеманы тактикамен шешу ол көпке бармайды. Жаңағы өртті сөндірген секілді ғой. Артында не болады? Ұзақ мерзімді бір шешім жолын көрсету керек. Өрт шыға берсе, демек өрттің шыққан себебін анықтау. Сол секілді газдың себебін анықтау керек. Сол секілді бұған стратегиялық ұзақ мерзімді проблемалар шешетін ұсыныстар жасау керек. Абзал мырза, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Жұмысыңызға табыс тілеймін. Сау болыңыз. Рахмет. Сау болыңыздар. Былтыр құзырлы орган мұнай-газ нарығына тергеу жүргізгені белгілі. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі мамандарының мәліметінше, газ сатушылар бағаны негізсіз шарықтатқан. Сондай-ақ келісілген іс-қимылдар мен картелдік сөз байласу деректері анықталған. Отын энергетикалық кешен саласындағы олигополистік топтардың үстемдігі әсіресе сұйытылған мұнай газы нарығында ең жоғары деңгейге жеткен. Бұл салада Қазақстан небәрі 3 негізгі өнім беруші нарықтың 70%-дан астамын астына басқан, ал қалғаны жекелеген жергілікті өндірушілер ғана. Олар газды негізінен географиялық орналасуына сәйкес белгілі бір елді мекендерге ғана жеткізеді. Елімізде бүгінгі күнге дейін мұнайға ғана басымдық беріліп келді. Газ өндірісі енді ғана қолға алына бастады. Былтыр үкімет саланы дамытудың 4 жылға арналған жоспарын бекітті. Онда газ өндірушілер мен сатушыларға талаптар қатаңдап, саланы реформалау көзделген. Сарапшылар нарықта газ құнының төмендігіне байланысты кәсіпкерлер газ өндірісіне селқос қарайды. Көлгөсір байлықты қара алтынның көлеңкесінде қалтыра бермей игеретін кез келді дейді. Біз қазір аталған автогазды ауаға жағып жатырмыз. Ал басқа мемлекеттер бұдан пластик шиналар өндіреді. Кезінде 1995 жылдары өзен мұнай газда ол жүк көлігіне сынақ ретінде қолданылған болатын. Сөйтіп сынақ сәтті өткен соң нарықта осы газ түріне көшу үрдісі басталды. Нұрлан Жұмағұлов. Энергетика министрінің айтуынша, қашаған кен орнында салынып жатқан зауыт құрылысы аяқталғанда өндіріс көлемі артады. Онда бастапқыда жылына 1 миллиард текше метр газ өндіріп, кейін көлемін 6 есе ұлғайтпақ. Алайда Алмасадам Сәтқалиев газ бағасы қымбаттамаса арзандамайтынын ашық айтты. Ал метанмен айналысатын Қазақгаз компаниясындағылар газды дамытудың бұдан да өзге кешенді жоспары басталғанын хабарлады. Тауарлық газдың ресурстық базасын арттыру мәселесі бойынша, газ өңдеу қуаттарын ұлғайту мәселесі бойынша жұмыс атқарылуда. Атап айтсақ, биыл жаңа Анабай газ кен орны іске қосылады, және де біз жаңа придорожный газ кен орнын игеру проектін бастадық. Санжар Жаркешев газды игеру үшін қомақты инвестиция қажет дейді. Оның айтуынша, Қазақтың жерінде әлі мұрты бұзылмаған, зерттелмеген газ кеніштері жетерлік. Соның бәрін жүйелі түрде қолға алсақ, газ экономиканы дамытатын жетекші сала болмақ. Ал әзірге қолда бар алтынның қадірін білмей отырмыз. Осымен хабарымыз тәмам. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.